Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін осындай себет нан жасаймыз. Ол үшін бізге 300 мг жылы су керек. Өлшеп құйып аламыз. Және де 1 шай қасық дрожж саламыз, яғни ашытқы. Және де 2 ас қасық қант саламыз. Шым-шым тұзымызды және де 3 ас қасық сұйық майымызды құямыз. Осылардың барлығын бір араластырып аламыз. Ал енді бір жұмыртқамыз шағып, тағы да араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін 600 грамм ұнымызды өлшеп саламыз да қамыр илейміз. Қамырымызды иледік, енді оны 1 сағатқа жылы жерге қоямыз көтерілу үшін. Бұған дейін біздер себеттің астыңғы бөлігін дайындау керекпіз. Ол үшін осындай табаққа мен фольганы жақсылап орадым. Осылай табақты дайындап фольгамен орап аламыз да бетін сұйық маймен майлап қоямыз. 1 сағат уақыт өтті достар. Біздің қамырымыз көтерілді. Енді бұл қамырды бір басып, 2 бөлікке мен бөліп алам. Бір бөлігін илеп, қазір біздер пісіріп аламыз. Ал екінші бөлігі ол украшение ретінде, яғни себеттің құлағы және жанындағы өрімдерге пайдаланылады. Ал енді мен бірінші қамырды осылай илеп алдым да, роликтің көмегімен осылай қиып алам. Егер де сізде ролик болмаса, пышақтың көмегімен де кесіп шығуға болады. Қамырды осылай табақтың бетіне кигіземіз да, артық қалып қойған қамырларын алып тастаймыз қиып. Ал енді достар, жаңағы қиып алған қамырларды жан-жағына себеттің жан-жағын түзетіп, осылай әдемілетіп жабыстырып шығамыз қамырларды. Біздерде өте әдемі дөп-түзу себет пайда болды. Енді бір жұмыртқаны сарысын немесе бір жұмыртқаның өзін араластырып алып, мына табағымыздың бетіндегі қамырдың барлығына біркелкі етіп жағып шығамыз. Және де 160-170 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Достар, енді осындай біздер шеңбер сызып аламыз. Ол біздің себетіміздің көлемімен бірдей болу керек, яғни табақтың көлемімен. Ал енді мына 3 қамырды осылай илеп аламыз да өрім өреміз. Бұл өрімді біздер себетіміздің жанына әсемдік ретінде қоямыз, және де кейбір әдемі емес бөліктерді жауып тұру үшін, яғни. Ал енді осы өрімімізді жаңағы сызған шеңберді бойлай қойып шығамыз.
Ал енді жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз да үстіне кунжут немесе мак сияқты дәндерді себуге болады. Және де бұны да 170-160 градуста пісіріп аламыз. Қызарғанша пісіреміз. Ал екінші өрім ол біздерде себет нанның құлағы ретінде пайдаланылады. Бұны да дәл осылай өреміз. Тек бұл өрім кішкене қысқалау болады бірінші өрімге қарағанда. Және де дәл солай қызарғанша пісіріп аламыз. Достар, біздің негізгі бөлігі себет нанымыздың пісіп шықты, өте керемет болып, өте оңай алынды фольгадан. Ал енді екінші бөлігін, өрімімізді зубочистканың көмегімен себетімізге осылай қадап шығамыз. Зубочистканы аямай әрбір жерінен осылай қадап шығамыз. Сонда біздің себетіміз бен өріміміз өте бір-бірлерін қатты қылып ұстап тұрады. Достар, себеттің құлағында дәл осылай зубочистканың көмегімен жабыстырып шығамыз пісіп болғаннан кейін. Ал енді достар, міне біздің корзина нанымыз дайын, яғни себет нанымыз. Өте әдемі, сондай үлкен болып шығады. Жасап көріңіздер. Менің ең алғаш жасауым осындай нәтиже шықты. Сіздерде де осындай нәтиже шығатынына сенімдімін. Менімен болғандарыңызға көп рахмет. Егер де менің рецептім ұнаватса, маған лайк басып, мені қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, астарыңыз дәмді болсын. Осылай жасаған себет нандарыңыз жақсы болып шықсын деп тілеймін.